Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі тақырыбымыз 5-ші сыныптың жұмыс дәптері 19-шы, яғни 18-ші беті орындайтын боламыз. Бірінші тапсырмадан 4-ші тапсырмаға дейін. Сіздерге ыңғайлы болу үшін бірінші тапсырмада, яғни сөздерді орнына қою керек. Сіздерге ыңғайлы болу үшін мен мұнда үстіне жазып өтсем реттік номерлерін сіздерге түсінікті болу үшін. Бастайық. Бірінші тапсырмада city деп тұр, яғни бұл бір. Екінші. Country дейді. Country бізде 6-шы болып тұр екен. Яғни араларын ашып қояйық. Family бізде 2. House BS. Шек астыға. Man дейді. Ер адам туралы айтып жатыр. Бұл бізде 7. Сосын адам. Яғни 3-шідегі адам. Town өзі 4. Woman бізде 4. Бірінші тапсырма осымен аяқталды. Екінші тапсырма write sentences дейді. Яғни жазулар, мына жерде жаттығуларды орында дейді. Жаттығуды орындау үшін бірінші мысалда тұр, яғни мұнда 2 ауыл бар деген сияқты. Жазылып тұр. Мен сіздерге тура осындай бірінші тапсырма сияқты жазамыз. Сіздерге ыңғайлы болу үшін мен біріншісін көрсетейін, сол бойынша істейміз. Бізде house дейді, яғни 5. House'ның көпше түрін жазамыз. Ес қосып жазамыз. Арасын ашайын. Дәл осылай жаза береміз. Зирамен жазамыз. Сіздерге ыңғайлы болу үшін қалай істесек болады екен. Арасын ашайын. Дәл осындай house деген сөздің орнына мына сөздердің көпше түрін қоясыздар. Мен сіздерге көпше түрін қойайын. Көпше түрін орындап берейін. Family, яғни отбасы. Отбасылар деген қалай болады? Families. Екіншісі қызыл цветпен жазайын. Солай дұрыс болатын сияқты. Child, яғни бала. Children болады. Үшіншісі person, people, яғни адам, адамдар. People болады. City, қала, қалалар. Жазылмай қалды. Woman өте оңай, яғни мына жердегі әрпін көпше түрде еге ғана ауыстыра саласыздар. Соңғысы бала, maybe. Көрінбей қалды ма деп ойлаймын. Көрінбей қалуы мүмкін. Былайырақ жылжытып қояйық. Былай жылжытайын. Көрініп тұр деп ойлаймын. Кішкене кішірейтейін. Әріпті тексті өйткені дұрыс көрінбей тұрған сияқты. Енді жақсы көрініп тұр ғой деймін. Үшінші тапсырмада correct sentence, яғни жаттығуларды дұрыстаймыз. Бұнда бірінші жаттығуда
менің сыныбымда 20 бала бар деген сөз. Яғни child'ның бірінші мына жердегі сөз, яғни мына сөз дұрыс емес. Бұны өзгертеміз. Бұны осы сөзді бұлай ағылып ауыстырасыздар. Екіншісі, Байқоңыр және Петропавл қызықты қалалар. Яғни қалалар деген мына сөз дұрыс жазылмаған. Осы сөздің орнын ауыстырамыз. Үшіншіде, командада, футбол командасында 11 адам ойнайды. Яғни мұнда адамдарды мен деген дұрыс емес. Ешқашан қосылмайды. Орнына мен деп жазамыз. Яғни әрпімен жазамыз. Бұл ереже жаттап алсаңыздар, өздеріңізге жақсы болады. Бала, кішкентай бала қазір бақытты дейді. Бұл былай жазылады. Кішкентай балалар қазір бақытты. Бұнда 10.000, қалада 10.000 адам тұрады. Яғни people. S қосып қойған, бұл жерде S тұрмау керек. Адаммен ғана тұрады. Өйткені жекеше түрде person, көпше түрде people болады. Енді бұл клафта отбасы клубы бар ма дейін. Яғни жекеше тұр, избен тұр, здесь. Мына жерде көпше түрде тұр, фамилия деген. Жай ғана жекеше түрге ауыстырамыз. Осылай дұрыс болады. Write two sentences using the words in the boxes. Яғни төртінші тапсырмада дұрыс түрде жазыңдар дейді. Бұнда барлығы тұр, яғни өте оңай. Бірақ мен сіздерге 2 мысал келтіріп кеткен, өздеріңіз жазсаңыздар өте оңай жазылады. Кеттік. Өте оңай, барлығы тұр, соны көшіріп қана жаза саласыздар. Менің сыныбымда 5 ұл бала бар деп жазайық. There are 5 boys, яғни көпше түрде жазамыз. In my class. Менің сыныбымда 5 ұл бала бар. Дәл осылай. Біздің мемлекетімізде, яғни country'дің мемлекет, біздің мемлекетімізде 19 миллион адам бар деп жазайық. 19. Мына жерде қол болу керек. Менің мемлекетімде 19 миллион халық бар. Дәл осылай жаза бересіздер, өте оңай. Каналға жазылыңыздар, барлық сұрақтарыңызды комментарийға қалдыруларыңызға болады. Дизлайк басыңыздар, өздеріңіздің ойларыңызды бөлісіп кетіңіздер. Қайсы ұнайды, қайсы ұнамайды, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар.